Міне Алматының көк төбесіндегі айналма осындай көрсетеді. Енді командалар ортаға беттеді. Бүгінгі қадамы Қайрат үшін сәтті болады деп сенуге болатын шығар. Дегенмен Шахтердің да соңғы кездері тынысы ашыла ойнайды. Исаэль Барбоза және 15 нөмірлі Бауыржан Тұрысбек екеуі екі қапталдан жерар гол. Снова Исаэль. Немного мельчат кайратовцы. И все-таки здорово получается. Исаэль на ударной позиции убирает мяч по себе. Удар! Заблокировали в самый последний момент. Все-таки накрыли. Алматинца Акашелик. Пробивал. И вот, собственно говоря, как разворачивалась атака алматинцев. Подоспели защитники. Подача от углового флажка. Удары выше ворот. Вот такая удар. Но мы видим, что слева Астанович очень часто располагается. Пока что атака Кайрата очень может быть опасна. Удар! Ай-яй-яй. Парагульгов-то соққыса. Гол соққандағандай әдем болатыны. Дебют қалай болатыны, да? Айбылаңнан көтерілген допқа. Я. План, можно сказать, на игру его работает. Не позволяют верники ничего, по большому счету, Кайрату придумать. Он только сами себе не мог. Он, собственно говоря, и в результате этого контакта в большей степени пострадал и представитель. Алдағы жалғыз шабуылшы. Жерар голға мне осындай пастарда мүлді. Уақытылы келіп жатқан жоқ. Және сол қаптылдан жаңа шабуыл. Қазір қарсалу керек қой. Елдос Ахмет неге қалып қалды бұл жерден. Ол, ал ендіше. Ал ендіше. Құрмет көрермендер. Марко Станоевич қазір сол қапталдан аңыздай өтті. Осылайша есеп 42-ші минутта 0-1. Құрмет көрермендер. Мінекей. Станоевич. Такой случай, когда повтор, наверное, лучше всего прочего расскажет, что же происходило. И... Жақын бұрыш. Қақпашының қателігі айтар жоқ. Тут еще не встретили Становича. Честно говоря, достаточно это удивительно. И практически пол поля с мячом он преодолел. Причем преодолел не на самой большой скорости. И тем не менее вышел на ударную позицию и прицельно пробил. То есть дали ему возможность все это сделать. Почему так получилось? Вот, собственно говоря, вопрос, который наверняка испанский тренер задаст своим подопечным в перерыве. Сейчас в этот момент мы видим, что... Такой типичный 4-4-2 в исполнении Кайрата Анене. Что здесь? Все-таки выцарапал он мяч. Пробил поворотом. Шацкий. Поменялась игра. Гафуржан Цуимбаев получает мяч. Хорошая передача. И Шацкий. Первый тайм, да. Не, чума. Парагульгов казартка шегіне ойнап жүр. Анене. Он қапталға пас. Елдос Ахметов. Тамаша мүмкіндік және Жерар гол! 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 Исаэль, құрмет көрермендер, есепті теңестірді. Ойынның 52-ші минуты соққан сәтте, құрмет көрермендер. Второй, третий момент, так словно в тень ушел Исаэль. Ну просто расстреливали уже алматинцы соперника. Здесь и Исаэль мог завершать, и Чума Анена не разобрались. Игроки Шахтера, опять же, повторюсь, такое чувство, что игра в два нападающих – это то, к чему гости не были готовы. И то, что Кайрат сейчас с такой легкостью создает моменты, конечно, это очень... Шахтердің қорғанысы тіпті сансырап қалып жатқанын көріп отырсыздар. Яғни шабуылдаушы ойыншылардың саны бірден артқаннан кейін. Олар не істерін білмей жатқан сияқты. Және соққы қандай тамаша соққы! Иә, Ғафуржан Сүйімбаев. Қайталап көрейік, міне қандай әдемі соққы болды. Егер сәл тұрған билеп жүр ғой қазір Исаэль. Және алыстан соққы. Ой, Елдос Ахметов аяқтаған болды. Читали, сколько игроков обыграл Исаэль на пути к этой передаче от Сымбаева и в итоге... Чехиялық легионер кезінде Ақжайық сапында орталық қорғаушы міндетін ғана емес, сонда яқы өзің жақсы білесіз. Мерген міндетінде тамаша атқарған ойыншы және айбалаңына пас! Гол! Жерар гол! Құрметті көрермендер! Қандай тамаша пас және қандай тамаша гол. Продолжает он шагать к сотне мячей. Иә, 91-ші голы. Чемпионаттардағы. Қайталап көрейік міне. Қандай әдемі соққа. Ну, когда прыгал, травмы точно не было. Когда приземлялся тоже. Көрейік. Иә, бұл жерде Ғафуржан Сүйімбаевтың пасы өте әдемі болды. Ал баспен бағыттаған соққа қақпа төрінен осылайша табылды.
Жерар голдың 17-ші голы билғы чемпионаттағы құрметті көрермендер сөйтіп. Плотников. Ой-ой-ой. Міне көрек осы мысады. Міне қолынан шығарып алды. Никто не мешал, да. Міне бұл жерде қайраттың ойыншылары бір-біріне кедергі жасаған екен. Ал Сезар Арзуан поста кіріп бара жатқан допты алып шықты. Жуков. Елдос Ахметов қайтадан. Исаэль. Исаэльге көмекке Ғафуржан Сүйінбаев келді. Қайта доп алды Ғафуржан және айбалаңына пас. Гол! Елдос Ахметов құрметті көрермендер есесін қайтарды. Бүгінгі қателіктің есесін қайтарды құрметті көрермендер. Осылайша 85 минутта есеп 3-1. Пробил под перекладину и 3-1. Көрейік міне пас. Тимеген екен Чума Аненеге, ал бұл жерде Елдос Ахметов аяғын қойып қана қоймай. Алыс бұрышқа тамаша көтерді, сөйтіп есеп 3-1. Интересно, это Ахметов подсказал Чума Аненеге не трогать мяч, либо же не получилась обработка. 3-1, құрметті көрермендер. Бірінші таймда Марко Стамоевич 42-ші минутта есеп ашқан. Жоқ бұл команда. Қайсар да Тараз да бүгін бір-бір ұпайын жіліп 28 ұпай.